Қара диадема. Шытырман әңгіме. Авторы Тұрар Жалмұхамед. Оқыған Батырғожина Айгерім. Көпшілік қауым қылмыскерді кәсіби іздеу саласында істейтін адамды бір ғажайып құбылыстың туындысы деп таниды. Себебі ол бүкіл адамзатқа тән қарапайым қасиеттердің көбін ұстаным ретінде қабылдамайды. Тіпті ер болып, әйелдерге деген қызығушылығын да бойынан байқатпайды. Кешігіп жеткен гүлдер. Жұртшылықтың мұндай пікірімен детектив Серікжан Хамитов бұрын толық келісетін. Себебі ол кезде өзінің күнделікті атқарып жүрген жұмысынан басқа еш нәрсені қызық деп таппайтын. Ісін соншалықты сүйгендігінен ешқандай жер ләззаттарының бірде-біріне көңілі аумайтын. Өкінішке орай, қызу еңбекке толы жылдар күндердің күнінде кенеттен сарқылып, жарқ еткен жайдай өте шықты. Зейнеткер ретінде дем алатын кез келді. Жастық шағындағы ұстанған қағидасына күмәнмен қарап, сараптайтын қажеттілік пайда болды. Әттең өте шықтау деп санын соққан сәттерге де жетті. Бірақ тағдыр кеш те болса, еш болмасын дегендей, қартая бастаған детективке аз болса да әйелге деген сүйіспеншілік сезімнен дәм татқызды. Тамара Үсен орта жасқа аяқ басқанына қарамастан, өзінің табиғи сүйкімділігі мен тартымдылығын жоғалта қоймаған толық омыраулы бәйбіше. Пәтерінің табалдырығын аттаған кезекті адамды зор сыйлық танытып қошеметпен қарсы алды. Аяқ киімін шешіп, төрге батылсыздау бағыттаған ұзын бойлы ер адам бір сатылық алаңда тұратын Тамараның көршісі еді. Көршісі болғанда жай көрші емес, елге күрделі атышулы қылмыстарды ашуымен танылған атақты тергеуші Серікжан Хамитов болатын. Ол өзінің әрбір қазаққа тән мейірімділігін паш етіп, жақында авиа апатта күйеуін жоғалтқан жалғыз басты әйелге көңіл айту мақсатымен кіріп еді. Әрине, мұндай сыйлы, тіпті өзінің құнын жақсы білетін кербездеу болып көрінетін адамның ілтипатына бөленгеніне Тамара қатты қуанды. Қуанғанмен қатар, алғашқы сәтте сасыңқырап та қалғаны бар. Қалай бұл қарама қарсы пәтердің сұр бойдағымен тілдессем екен? Еркіндігі шексіз, кез келген еркекке жабысатын гимназияның жеткінші қызындай ма? Жоқ, қайға батқан жесір әйелдей ме? Екінші нұсқаны дұрыс көріп, Тамара тіл қатты. Жоғары шығыңыз, Серікжан Болатұлы. Сізге мыңда бір рахмет. Есігімді ашып, табалдырығымды аттағаныңыз үшін. Сізге де рахмет, көршілес болғаныңыз үшін. Әрбір мұсылманның парызы ғой. Көңіл айтып, жәрдем ретінде қол ұшын ұсыну. Сіздің қайғыңызға ортақпын. Менің тарапымнан қандай көмек керек? Айтыңыз, қысылмаңыз. Ешқандай, үлкен басыңызды кішідей иіп, жұбатқаныңыз маған көпке тұрады. Мен сізді осындай кішіпейіл, мейірімді адам деп болжайтынмын. Тіпті жасыратыны жоқ, өзіңізбен қалай жақын таныссам екен деген ойға да соңғы кезде батып жүрдім. Тамараның соңғы сөздері Серікжанның бауырын елжіретіп жіберді. Мына 45 шамасындағы тәкаппар мүсінді, бұрын соңды танымайтын оралман әйел мені әлі де болса дәулеті мол, жас жігіттей көреді-ау. Әйтпесе неге соншалықты интимдік жылылықпен сөйлеп, өмірде қобалжымаған жүрегімді қатты соқтырып, ұясынан шығара жаздады. Мазалаған ойынан арылмай, терең орынды креслоға қарай бағыттап аяқ басты. Отыра берген кезде, ас бөлмесінің бұрышында тұрған трюмодан өзінің бейнесін көріп қалып, ішінен шүкіршілік жасады. Опырмай, шынымен де түрімнің шашым ағарса да әсем әйелдердің көңілін табатын шамасы бар екен-ау. Неге осы Құдайдың берген сыйын қазір ғана байқап отырмын? Сол кештегі отырыс әжептәуір уақытқа созылды. Хамитовке жалғыз басты, түркиялықтардың әдет-ғұрпын әбден өзіне сіңірген жаулықты қандасының компаниясы өте әсерлі болды. Аса фантазиямен жасалған тағамдары да көңілінен шықты. Әсіресе сұхбаттасқан кезде асықпай, аллегорияларды жиі пайдаланып сөйлейтін мәнері ұнады. Бірақ әр нәрсенің шегі бар. Детективтің қайтатын уақыты жетті.
Қабырғада ілулі тұрған сағат та өзінің үнімен түнгі 12 болғанын паш етті. Одан кеш қалуға Серікжанның ұяты жібермеді. Қандай дегенмен үй иесі жесір әйел екенін ұмытпады. Есік алдында қоштасар кезде тағы да өзінің Тамараға деген ілтипатын білдіріп, экспромтпен бірнеше жылы сөздер айтты. Ізеттілігіне соншалықты тамсанған үй иесі еріксіз көзіне жас алып, әдеттегі табиғи жасқаншақтығын ұмытып, өтінуге күш тапты. Кетпеңізші, мені жалғыз тастамаңызшы. Өтінішін қабыл алып, Серікжан Хамитов сол түнді Тамараның пәтерінде өткізді. Оның бажыл қағатындай жалғыздық және қарапайым дүниелік қуаныштарынан жұрдай өмірінде мұндай жағдай тіпті болған емес деп айтса да артық емес. Мәрмәрадан келген ханым. Тамара бір кезде большевиктерден және солардың НЭП саясатынан шет елге қашқан қазақтардың ұрпағынан болатын. Ол өзін әрдайым еркіндік және лайықты өмір үшін құрбан етуге дайын, аса мейірімді тайпаларының тәуекелшілеріне жатқызатын. Оны жасырмайтын, керісінше мақтан тұтатын. Хамитов расында өзінің сүйкімді көршісінің кейбір әдет-ғұрпынан ақсүйектік екпінін байқады. Бұл ерекшеліктеріне қарамастан, ол оны толық мәнінде көкқандық адамдардың қауымына жатқызуға асықпады. Тамара ханым, ол өзін осылай атауына өтініш білдірген болатын. Бүкіл айқындылықпен өзін мейлі көк болмасын, бірақ жақсы қанды тұлғалардың лайықты өкілі екенін дәлелдеп отырудан жалықпады. Байқалмастан уақыт өте берді. Міне, екеуінің қарым-қатынастарының созылғаны 3 айға жетті. Ал Тамара болса, әлгі парасатты қылықтарын мызғымас тұрақтылықпен паш етуді әдет қылды. Әсіресе, ол өзінің сыртқы деректерін аса талғампаздықпен көрсете білді. Ол Хамитовтың алдына еріксіз еліктіретін цыган қызы Кармен кейіпін жамылып та шықты. Тіпті Нефертити заманының киімдерін киген сұлу бикештердің бірі болып та талай оны таңдандырды. Осындай кездерде Тамараның иілгіш белін әрдайым перламутр түсті қолтырауының терісінен жасалған жалпақ белдік көмкеріп тұратын. Ал синтетикалық мөлдір тордан жасалған белдемшенің әр жағынан оның миниатюрлі, өте тартымды жіліншік сирағы көрінетін. Беті болса, 16 жастағы қыздың лайланбаған судың тазалығындай жымиған күлмісімен толғандыратын. Тіпті басына, жаратылысынан бері өзінің серпінділігін ешбір жоғалтпаған сарғылт шашының үстіне, патшаның тәжіне ұқсас бір зергерлік бұйымын орнатып, нағыз ханшайымның өзіне айналып кеткен кездері де болды. Ол бұйым қара диадема еді. Қара диадема. 32 аппақ қардай моншақтармен безендірілген бұл белгісіз ұстаның туындысын басқа еш нәрсемен салыстыруға келмейтұғын. Тамара ханым өзінің керемет бұйымын өте қадірлейтін. Әрдайым көрсетілу біткен соң, ол өзінің тосын шығарылған подиумнен түсе бере, жете ұқыптылықпен диадемадағы көзге көрінбейтін шаңды қағудан бастайтын еді. Содан кейін ол оны арнайы барқыт мата төселген қобдишаға аса асығу танытпайтын шыдамдылықпен салып жатқанын Хамитов талай байқаған. Тамара ханым өзінің диадемаға қатысты рәсімге толы әрекеттерін былай деп түсіндіретін. Бұл маған күйеуімнен қалған, ерекше маңызы бар, шексіз қымбат естелік. Ол мұны сыйлық ретінде маған тартқан, өлер алдында. Сен оны кигенде айнымай Клеопатраның өзіне ұқсап кетесің. Хамитов бұл сөздерден кейін Тамараның көздері қуанышқа толып кететінін әрқашан алдын ала білетін. Рахмет, Серікжан, маған бұдан артық әзіл мақтаудың керегі жоқ. Мұндай сыйлық тартқан күйеуің сірә сені есін жоғалта сүйген ғой. О, Мехмет мені өте сүйуші еді, менен 20 жас кішілігіне қарамастан. Хамитов таңданғысы келіп еді, бірақ кішкентайынан өткірленген әдептілік сезімі мұндайға оны жібермеді. Ол тек қана, сен кез келген ер адамның махаббатына тұрарлықсың, жастың да, кәрінің де,
дегеннен басқа ештеңе айта алмады. Бұл сөздері Тамара ханымды тағы да бір түсініксіз эйфорияға толы күйге душар етті. Шеңбердің квадратурасы. Детектив өзінің романтикалық байланысының 3-ші айының соңғы бейсенбісінде Тамараны Ақтаудан күтпеген телефондық хабарымен қайран қалдырды. Онда ол инкассаторды өлтіру жөніндегі тергеу барысының айтарлықтай нәтижелі болмай жатқанын, сондықтан іс сапары бір аптаға созылатынын айтты. Шын мәніндегі кешігу себептерін әрине айта қойған жоқ. Ал ондай себептер жетерлік еді. Әсіресе бір жергілікті жеке авиасеріктестігінің жұмыс жасау тәртіптемесінің ерекшеліктері оның кәсіби назарын аса аударды. Облыстық ішкі істер департаментінің миграциялық полициясына да көптеген сұрақтары бар еді. Ол осы мекеменің картотекасын мұқият қарап шығуды жоспарлады. Бірақ жұма күнін толық бір стоматология және жақбет хирургия саласында істейтін жетекші маманның кабинетінде отырумен өткізді. Күй талғамайтын әңгіменің өзегі негізінде адамның тісіне қатысты болды. Нұрғали Әкімбекұлы, осы адамға тіс неге керек? Хамитовтың кенеттен қойылған сұрағы әлгі еңбегі сіңген дәрігерді біраз састырғандай болды. Тамағын шайнап жеу үшін. Кешіріңіз, доктор, деп үн қатты Хамитов, кінәлі жымиып. Сұрақты дұрыс қоймаппын. Айтыңызшы, неге жастардың тістері әрқашанда ақша қардай жылтырап тұрады? Ал 60-тан асқан менің тісім қанша қылшақпен ыссам да баяғы сарғайғаны сол сарғайған болып қала береді. Сәке, біздің жасымызда ағзамыз өзінің құрамындағы табиғи кальцийдің кемшілігін аса өткірлікпен сезінеді. Жастарда керісінше, кальций оларда көп. Тек тістерінің өзінде ғана бұл аса маңызды химиялық элементтің қоры 60%-ға дейін шоғырланады екен. Міне, бұл құбылыстың мәні және бәрін таңырқататын ақша қардай аппақ жымиудың сыры осында жатыр. Жауап Хамитовты қанағаттандырды. Ол біраз ойланғаннан кейін өзіне тағы да таңдануға ерік берді. Дегенмен, неге бізді табиғат қатып қалған үлеспен шектетіп қойды? 32 тіс, одан аз да көп те емес. Ережеден тыс жағдайлар бола ма екен? Болады, деді профессор әйгілі сұхбаттасының ой толғанысына қосылып. Бірақ мұндай патология біздің ғаламшардың миллионнан бір ғана тұрғынына тән. 35 немесе 40 тісті адам ғылымда дүниеге бір қолды нәресте келгеніндей аса күшті әсер туғызар еді. Хамитов бұл медициналық қалпақ киген кішкентай көріп тұрмаға дәрменсіз адамның қызықты дәрсін әлі де ұзақ уақыт тыңдағысы келіп еді. Бірақ өзінің 18:00-де миграциялық полицияда кездесуі бар екенін есінен шығармады. Кешірімсіздіктің апофеозы. Каспий теңізінің жағалауындағы портта өткізген қосымша бір апта өте әсерлі болып шықты. Осы уақыттың ішінде шаршататын жағымсыз эмоцияларды басынан мол кешсе де, Хамитов Алматыға келгеннен кейін алдымен Тамара ханымға кіріп шығуға күш тапты. Әдеттегідей, көз шағылыстыратын өте жарқын киім кешегімен сәнденген Тамара оны өзінің дәстүрлі кешкі дастарханымен қарсы алды. Қуырылған аш-шаяндар, әр түрлі теңіз өнімдерінен жасалған салаттар, өздерінің көз тояр молшылығымен, ерекше экзотикалық қош иістерімен Хамитовты қалжыратып жіберді. Ыстық кофе қалыпты жағдайына келуіне көмектесе қойған жоқ. Тек коньяктың 1-2 рөмкесі емін-еркін әңгімелесуге мүмкіншілік туғызды. Тамара, өзіңнің ең жақын туыстарың туралы айтып берші, деп бастады Хамитов шыдамсыздықпен сағатына қарайлап. Мені ең болмаса сырттай таныстыршы, өтінемін. Нені айтамын? Деп Тамара таңданған түрімен үлкен жаңғақ ағашынан жасалған кереуетке төсек төсеуін жалғастырды. Ата-анам баяғыда бұл дүниеден өткен, ал туған ағамды Қазақстанға келгелі көрмеппін. Міне 10 жыл болыпты. Сондықтан ол бар ма, жоқ па, айырмашылығы маған маңызды емес. Кәсібінің түрі қандай, немен шұғылданушы еді? Соңғы мәліметтерге қарағанда, ол бүкіл жерорта теңізінің түрік жағалауында дарынды дантист ретінде
танымал болыпты. Тіс емдеуімен қатар стоматологияда кеңінен қолданылатын жасанды корун шығаруымен шұғылданыпты. Бұл ісін индустриялық ауқымына дейін жеткізу үшін бір түрік алпауытының көмегімен көлемді, заманға сай құралдармен және қуатты тегелдік пештермен жабдықталған цех сатып алыпты. Бұрын естімеппін, тегелдік пеш деген не? Деп жәдігөйлене сұрады Хамитов. Қызуға аса төзімді агрегат. Оның көмейінде қатты қысым және аса жоғары температура жағдайларында корунт деген жасанды минерал пайда болады. Тамара ханым Хамитовтың ана сүті аузынан кетпеген баланың сөздеріне ұқсас сұрақтарына біртіндеп құлағы үйренгендей болды. Сондықтан өзі де сол сұрақтарға сай жауап беруге тырысты. Оның негізсіз, ұзақ және тақырыптан тыс жауаптарынан жалыққан Хамитов өзді-өзін іштей қарғап сілеуге дейін барды. Мұндайда тіпті қасында жатқан Тамараның әншейінде аңсап жүретін тартымды денесіне айтарлықтай көңілін бөлуге де шамасы келмеді. Көзін жұмып ұйқыға берілгісі келіп еді, ештеңе шықпады. Осыдан жарты жыл бұрын орын алған оқиға бастан кетпей қойды. Шын мәнінде сол қайғылы көктемнің жылы кешінде не болды екен? Осының түбіне жетем деп, Хамитовтың кәсіптік қызығушылығы оның өзінен ықтимал нұсқаларды сұраптауға талап етті. Тамараның күйеуі Мехмет Челин қайда кетуі мүмкін? Ол тіпті әлгі апатқа ұшыраған сәтсіз түрік ұшағының жолаушылар тізімінде мүлде жоқ болып шықты. Ұшып шығу нүктесі Трабзон қаласының әуежайы. Оны жолаушы ретінде еш жерде тіркемепті. Бұл мәліметтердің бәрін әлгі қазақстандық Ақтау деген жеке авиасеріктестігінің диспетчері толық растады. Хамитовтың аңғарғыш ақылы осы жұмбақтарды қатал түрде миграциялық полиция және Интерпол мәлімдемелерінің қалпында шешуге бейім болды. Мәлімдемелерге қарағанда Мехмет соңғы кезде зайыбын үнемі алдаумен болыпты. Опасыз күйеуді сан рет Трабзондың, Анталияның, Стамбулдың ең қымбат қонақ үйлерінде көргендер бар екен. Жалғыз емес, ақсары бикештермен бірге. Қырсыққұмар қылықтарынан Қазақстанға әйелінің тарихи отанына келгеннен кейін де құтылуға асықпапты. Анқара, Астана қонақ үйлерін күнәлі шаттықпен өткізетін ең ұнамды орындарға айналдырыпты. Полицияның сыртқы қызметінің бақылауы бойынша Тамара күйеуінің сатқыншылығына аса сабырлықпен қараған көрінеді. Тіпті бір жолы үйге шақырылған жедел жәрдемнің қызметкерлері біреудің мұны уландырып өлтіргісі келіп жүргенін айтқанда, ол бәрін істеп жүрген жас күйеуім, соңғы кезде мен оған қатты масыл болып жүрген сияқтымын депті. Бірақ бұл мәлімдемесін ол әлгілерге тістерінен тыс шығармаңдар деп өкім етіпті. Осыған дейін өзінің корун технологиялары жайлы құзыретті білімдерімен құлақты шулатқан Тамара кенеттен төсектен тұрып, салқындау үшін ванна бөлмесіне кетіп қалды. Мұны пайдалану керек деген шешім Хамитовке өз-өзінен келгендей болды. Бір секіріспен ол комодтың қасына жетті. Тайынбайтын өжеттілікпен тұтқаны ұстап, тартпаны өзіне қарай жылжытты. Міне, керемет, жерге тән емес ғажап бұйым енді алдында жатты. Қара диадема. Пілдің сүйегінен емес, 32 тістен, кісінің тісінен жасалған аппақ қардай моншақтармен безендірілген. Диадеманың жанындағы мәрмәрадан келген пошта бандероліне Хамитовтың көзі бірден түсті. Қасында бірге тіркеліп жүрген бір қағаз қиындысын қолына алды. Ол хаттама екен. Онда: «Сүйікті қарындасым, сенің соңғы қалауың орындалды. Бетіңнен сүйемін. Өте сағындым» деп жазылыпты. Хамитов епсіз қимылымен әлгі бандерольді қозғап, орнынан аударып еді, тығыз оралған түтіктен күлге ұқсас сор түсті ұнтақ шашыла төгілді. Сол сәтте Хамитовтың мұрны тек крематорийлерге тән ерекше иісті сезді. Тегелдік пеш, талайды көрген сақа детективтің ойына келген жалғыз осы ғана болды.